Сәлеметсіздер қадірмен көрермен, IT сервис кезет каналына қош келдіңіздер. Біз каналымызда айтқанымыздай орыс тілінде де және қазақ тілінде де видеоларды салып отыратын боламыз. Кейбір видеолардан орыс тілінде, кейбір видеоларда қазақ тілінде. Сонымен бүгінгі бұл видео сабақта бізге ремонтқа келген телефон ол Redmi 9A. Енді көргендеріңізде Google аккаунтқа түсіп тұр. Бұған байланысты біздің бұл бұғатта, яғни Google аккаунт блокировкасын ашатын видеолар біздің каналымызда бар. Осы модельге Redmi 9A-ға. Бірақ мұнда біз осы Redmi телефондардың ішінде MIUI 11 және 12 версияларға универсал деп айтады жаңағыдай. Универсальный тәсілі, метод, способ айтпесе, сондай тәсілін көрсетпекшіміз. Яғни ешқандай Google аккаунт жазудың қажеті жоқ, интернетсіз де телефонның бетіне пин-код қою арқылы. Ол үшін не істейміз? Подтвержден аккаунт деген бөлікке келген болсаңыздар, артқа қайтасыздар. Мына жерде артқа қайтамыз да. Артқа. Және Wi-Fi да қосылып тұр. Wi-Fi-ға басамыз. Ең төмен түсек, удалить эту сеть. Окей. Одан кейін сим-картада да бар болса, сим-картаны шығарып қоясыздар да. Сим-картаны шығарып қоясыздар, мінекей. Если ол кіріп тұрған болса, соны шығарып қоясыздар. Шығарып қоямыз. Енді пропустить дегенді басамыз. Төменге түсеміз. Я прочитал. Далее басамыз. Мына жерде сим-картаны клиенттер жалғатып қалды. Мінекей, мына жерде сим-карта пропустить қыласыздар жаңағыдай. Енді адамды іздеп қойған соң. Яғни мына жерде өтіп көріңіз, Google аккаунт сұраған жоқ, басқа сұраған жоқ. Пропустить, далее разрешить деген басамыз. Енді қараңыздар, задайте пароль деген жерде осы жер бізге керек болады. Только блокировка экран дегенге басамыз да. Осы жерден ол бізден жаңа графикалық код сұрап тұрған. Бұл жерден біз кеңіздер цифровой код деген таңдайық. Ол бізде ескертеді 5 минут, 5 секунд. Есіңді сақта, есіңді шықпасын деген біз понятно дейміз да. Бұл жерге өзімізге ыңғайлы болған пин-кодты жазамыз. Кеңіздер 255-2 болсын ол біздің жағдайымызда. Далее басамыз. 255-2 тағы да бір рет қайталаймыз. Енді қараңыздар. Енді біз артқа қайтамыз. Енді жаңа жерден бүйтіп өткеннің өзінде де қараңыздар. Принять. Далее. Классика. Настройка завершена да бассақ, ол бізді қайтадан артқа қайтарып жатыр. Настройка телефон дейді. Көріңіздер, басқа қайтадан қайтарып жатыр. MIUI 12 мінекей. Біз бастапқы лаптардың бәрін өтіп шығамыз. Далее пропустить. Далее қазақ тілі, русский деген сияқты. Одан кейін жерде Wi-Fi-ға қайтадан қосып аласыздар. А егерде сим-картада не болса, мегабайт болса, салып қоя саламыз. Мегабайт қайсысында бар, сол істей береді. А егерде мегабайт жоқ болса, Wi-Fi қосамыз. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 подключить. 4G бар екен бірақ бізде. 4G болған екен. Сонда да далее деп өте салайық. Я прочитал. Бұл универсальный способ, айтқанда тәсіл. Далее басамыз. Мына жерде не копировать. Енді қараңыздар, осы жерден ол қазір бізден Google аккаунтта жаз, немесе пин-кодты енгіз деп сұрайды. Қараңыздар. Енді Google аккаунт использовать, пин-код. Біз жаңа ғана ойластырған пин-кодты жазамыз бұл жерге. 255-2. Клиенттер жалғатып қалды тағы да. Мінекей пин-кодты жазамыз. 255-2. Далее. Өте қарапайым, өте оңай жолы. Ешқандай аккаунт жазбайсыз, басқа қылмайсыз, пин-код қоясыз да, артқа қайтып, қайтадан интернет арқылы далее өтіп кетсеңіз, Google аккаунтты осылай ашып тастауға болады. Ал енді не аккаунт болса өте қиын. Қараңыздар, пропустить дейді. Пропустить. Бұл жерде ешқандай YouTube-қа кіру, поделиться, бірнесе аккаунт жазу деген керек емес. Принять. Окей. Почти все готово дейді. Комментарға жазып кетсеңіздер, егерде видео сіздер көмектесіп жатса, жаңа көріп жатсаңыздар, орысша сөйлеп, орысша видео түсірген ыңғайлы ма екен, жоқ әлде қазақша, яғни бізде қай жағынан түсірген әдемірек бізде. Қазақша айтып сөйлегеніміз әдемі түсіріле ме, жоқ әлде орыс тілінде түсіргеніміз әдемі ме? Мына жерде пропустить қыламыз. Далее. Классика. Завершить. Настройка. Және телефон ашылды.
Енді телефонның настройкасына кіре қоямыз. Настройки төбеден сөйлессек те болады. Қазір. Енді біз телефон настройкасының ішінен қалай еді? Пароль и безопасностьқа басамыз. Және ол жерден пароль включен деп тұр. Осыған басамыз да, ол жерге жаңағы ойластырған 255 парольді енгіземіз. Далі отключить блокировка экран, окей деген таңдаймыз. Артқа қайтамыз. О телефонға кіріп, мінекей Redmi 9A. Версия Android 10, MIUI версиясы 12. Бұл 11-ші MIUI-да да болады, бірақ Android 8, 9, 10-дарда болатын шығар. Android версиясы 7, 8, 7-де болмайды, 8, 9, 10-шы версияда. 7-де онда аккаунт жазып қана кіре аламыз, жаңылыспасақ. Немесе второй пространство деген сияқты. Мінекей достар, Redmi 9A толықтай ашылды бізде. Google аккаунт блокировкасынан ашылып, тазаланды. Егер видео ұнаған болса, пайдасы тиген болса, міндетті түрде каналға тіркеліңіздер. Сұрақтарыңызды комментарийға қалдырыңыздар. Біз сіздермен келесі видеоға дейін кездескенше деп қаламыз. Сау болыңыздар.